Қайырлы кеш. Кеш жарық. Ирина, қазірде еліміздің әр аймағында болып жатқан су тасқыны әлі саябырсыған жоқ. Онда осы апаттан зардап шеккен жұрт өзіміз күресіп жатырмыз дейді апаттың салдарымен. Осы зардап шеккен жұрттың дәл қазіргі жағдайы қандай? Дәл қазіргі жағдай қалыпты десек те, апатпен жұрттың елдің өзі күресіп жатқандай. Мәселен, 2000-нан астам үйі су астында қалған ақтөбелік тұрғындар құтқарушыларды шақыру үшін кезек күткен. Ал әлі де судың ортасында қалған еліміздің солтүстігі суды өздері сорып, құмды өздері тасып жүр. Толығырақ сөзінің шыны керек те. Еліміздің әр өңірін басып жатқан қызыл су қайда келді? Я произошла все вот так. Үйлерін су басқандардың тасқыннан кейінгі тағдыры қандай? Бәріне звонды. 109 бен 112-ке звондадым. Алатау әкімдігіне звондадым. Ешқандай көмек жоқ. Апаттың шығын есептеуге келген комиссияны ел неге қонаққа шақырып жүр? Үйіңе кіріп, шай ішуге болады мынаған. Мына жер кіріп, ет асып берін, ет жекпетіндер дедім, шеге байыпқа. Бұл Алматы облысы. Ақсай саяжайын су басқан күні 67 жасқа келген туған күнін атап өтуге келін бала шағасы әзірленіп жатқан әжейді жақындары топан судан әрең аман алып қалыпты. В дом башла вода. Үйге су кірді, бәрі суға кетті, қатты қорықтым. Мені балалар барлығы жабыла көтеріп, әрең шығарды үйден. Ақсай саяжай тұрғындарынан өзге өткен аптаның соңында Қарасай ауданында 150-де үйді су басқанын. Толастамай жауған жаңбырдың салдарынан Қырғауылды өзені аңғарынан асып, мұндағы елді әбігерге салған. Мына қоқыс үйіндісі сол кезде таудан сумен бірге ағып, осында келіп тірелепті. Я уже обращался и в правление в наше. Бау-бақша басқармасына да, әкімшілікке де, құтқару қызметіне де, төтенше жағдайға да бәріне хабарластым. Бір-біріне сілтейді. Мына таудан келген қоқысты жалғыз өзім қалай шығарамын? Мы помогли только вход в дом почистить каждому. Вот двор залилось. Каша образовалась, вход в дом почистили, огороды жители теперь сами чистят. Ал бұл Алматы, Алғабас ықшамауданында да үйін жартылай су басқан ел апатпен өздері ғана алысып әлек. Бәріне звон 109 бен 112-ке звондадым. Алатау әкімдігіне звондадым. Ешқандай көмек жоқ. Үйіңе кіріп, шай ішуге болады мынаған. Онда жүр кіріп, ет асып берін, ет жекпетіндер дедім, шеге байыпқа. Енді мен мазақ қылғандай қылып тұр ғой енді. Ал ақтөбелік бұл кісі үйінің суда тұрғанын дәлелдеу үшін су тасқынынан кейінгі шығынды есептеп жүрген комиссия мүшелерін үйіне қонаққа шақырған. Айтыңызшы, үйіңіздің қай жері қирап жатыр, қай аяғы бүлініп жатыр, қай стенаңыз не істеп жатыр. Коридор сылқылдап тұр қазір. Бір екі күн сіз ана су сорылмаса, ол суда кетіп қазір құлайды ана үй. Комиссияның көзіне не елестегенін қайдам, судың үстіндегі үйде тұруға болады деп ұйғарым шығарды деп. Бұл кісі де өкпелеп жүр. Үйімді қарадым, арман жетпей жүрді күтті. Іші сыр су әлі қалай жетпей жүрді олады. Белімнен су қаяқтан арман болады. Ал бұл еліміздің солтүстігі. Мұндағы су басып жатқан үйлердің саны күн санап артуда. Ең қауіпті аймақ ретінде қазір Петропавл қаласы мен Қызылжар ауданы аталады. Қала түбіндегі ауылда тіпті техника жүруден қалған. Ауыл тұрғындарын көшіріп жібергенмен бірде-екілі тұрғындар судағы үйлерін күзетіп қалыпты. Төтеншіліктер болса ауыл арасында қайықпен жүзіп су деңгейін анықтап жүр. Говорили, что будет наводнение. Тасқын болады деп ескерткен, бірақ судың мұнша көтерілетінін ешкім айтпады. Шеттегі үйлерге ғана су кіретін енді биікте тұрған менің үйіме де жетіп отыр. Айта кету керек, биылғы су тасқыны еліміздің көп өңірлерін басты. Атап айтсақ, Ақтөбе облысы, Ақмола, Алматы облысы, Шығыс Қазақстан, Қызылорда, Павлодар, Қостанай облысы, Солтүстік Қазақстан облысы және Қарағанды облысы. Әрине, төтеншіліктерді қарап отырған жоқ. 3 мамыр күнгі есеппен осы күнге дейін елді мекендерді тасқын сулардың басуын алдын алу мақсатында су тасқыны басталғаннан бері 66378 метр уақытша бөген тұрғызылыпты.
Одан өзге бүгіндерді бекіту, құм салынған қаптарды төсеу және каналдарды тазалау жұмыстары да жан-жақты жүргізіліп жатыр. Бірақ судың ортасындағы елді есептемегенде тасқыннан кейінгі салдармен зардап шеккендер өздері ғана күресіп жатыр. Ал төтенше жағдайға жауапты министр болса, 3-4-5 күннен соң жағдай қалпына келеді деп жұбатып әлек. Біз ойлаймыз, бір 3-4-5 күннен кейін стабилизация болады дейміз. А мына қаражат бәрін қазір акимдер өздері бөліп жатыр. Мына бәрі оценканы қойғаннан кейін, олар заявка берсе, өші республиканский бюджет деп қаралады. Төтенше жағдай комитетінің мәліметінше биылғы тасқын болған өңірлерден 1 миллион 848 мың текше метр су сорғызылып алынған. Бұл көрсеткіштің Алматы облысына тиесілі көлемі тым аз, 49 текше метр ғана. Сол себепті де бұл облыс тұрғындарының көбі төтенше жағдаймен өздері күресіп жатқан болар. Әрине, апат айтып келмейді, бірақ бір нәрсе анық: бізде жылда осы әбігер қайталанады, тек шығын көлемі өзгеріп, өсіп отырады. Өткеннен қашан сабақ алар екенбіз? Өйткені жырты бүтінделмей, ісіміз оңбас. Қарда қалың жауғыш боп кетті ғой. Бүгінгі айтпағым осы.